Somebody, anybody, nobody. Something, anything, nothing. Somewhere, anywhere, nowhere. Бүгінгі видео сабақ осы 9 сөз туралы. Бірінші сөздер тобы body түбірінен тұрады. Ол сөздер адамдарға қатысты қолданылады. Екінші топтағы сөздер түбірі thing, яғни заттарға қатысты қолданылады. Үшінші сөздер where түбірі, демек жерлерге және орынға қатысты қолданылады. Бұл сөздерді қай кезде қолданамыз? Somebody, something және somewhere сөздері тек болымды сөйлемдерде қолданылады. Anybody, anything, anywhere сөздері тек болымсыз және сұраулы сөйлемдерде қолданылады. Ал nobody, nothing, nowhere сөздері болымсыз мағына бергеннің өзінде ол болымды сөйлемдерде қолданылады. Себебі ағылшын тілінде екі болымсыздық болмайды. Сөйлемде бір ғана болымсыз форма болуы тиіс. Қазақ тілі және орыс тілі грамматикасында бір сөйлемде екі болымсыздық болады. Мысалы, мен ештеңе жемедім. Ештеңе болымсыз, жемедім сөзіндегі ме жұрнағы ол болымсыздық жұрнағы. Сол сияқты орыс тілінде де я ничего не ела. Ни приставкасы, префикс, ол болымсыз форма. Не ела, не сөзі де болымсыз. Яғни орыс тілінде, қазақ тілінде екі болымсыз болуы мүмкін. Және грамматикасы бойынша болуы керек. Ал ағылшын тілінде тек бір ғана болымсыздық бола алады. Сол үшін де nothing, nowhere, nobody сөздері тек болымды сөйлемдерде қолданылуы керек. Бұл 9 сөздерге қатысты тек осы ережелерді ғана еске сақтау керек. Ал қазір біз сіздермен осы білімді тексеру үшін тест орындаймыз және жаттығу орындаймыз. Келесі мен қоятын сұраққа сіздер екі сөйлеммен жауап берулеріңіз қажет. Бірінші сөйлемде no префикстан басталатын сөзді қолдану. Екінші сөйлемде any префикстан басталатын сөзді қолдану. Бірінші мысалмен қарастырайық, ары қарай түсінікті болады. What did you do last night? Кешке не істедің? Бірінші сөз ештеңе болу керек. Екінші сөйлем кеше мен ештеңе істеген жоқпын. Сонда жауап nothing, ештеңе, nothing. Кеше мен ештеңе істеген жоқпын. I didn't do anything. I didn't do anything. Didn't, not жалғанды. I didn't, онда болымсыз форма. Демек, any'дан басталатын сөз қолданамыз. I didn't do anything last night. Сонымен бірінші сұрақ. Where did you go yesterday? Where did you go yesterday? Аударма жасайын. Кеше қайда бардың? Жауап болу керек. Ешқайда. Кеше мен ешқайда бармадым. Орынға қатысты айтылып отыр. Сол үшін were сөзі бар. Сөзді қолданамыз. Ешқайда nowhere. Мен ешқайда бармадым. I didn't go anywhere. I didn't go anywhere. Екінші сөйлем. Who did you see? Who did you see? Сұрақ, сен кімді көрдің? Жауап, ешкімді, мен ешкімді көрмедім. Nobody. I didn't see anybody. Егер осылай жауап берсеңіз, сонда. Үшінші сұрақ, what did you buy? What did you buy? Не сатып алдың? Ештеңе, мен ештеңе сатып алмадым. Nothing. I didn't buy anything. Who did you speak to? Кіммен сөйлестің? Ешкіммен, мен ешкіммен сөйлеспедім. Nobody. I didn't speak to anybody. What did you say? Не дедің? Ештеңе. Мен ештеңе демедім.
nothing. I didn't say anything. Соңғы сөйлем. Who did you meet? Кімді кездестірдің? Nobody. I didn't meet anybody. Сонымен бұл жаттығуды орындап болдық. Енді келесі тест. Тест бойынша барлық 9 сөздің қолдануға болады. 9 сөздің ішінен таңдау қажет. Және тапсырмаларды оқу барысында сөйлемнің мағынасына мән беріңіздер. Онда адам туралы айтылып отыр ма, зат туралы ма, немесе белгілі бір жер, орын туралы ма. Және сөйлемнің болымды немесе болымсыз екеніне назар аударыңыздар. Мен сіздерге жеңіл болды деп ойлаймын. Комментарийде қанша сұраққа дұрыс жауап бере алғандарыңызбен бөлісіңіздер. Егер қосымша сұрақтарыңыз болса, төмендегі комментарийге жазсаңыздар болады. Мен бірден жауап беремін. Және сіздерге айтар хабарландыру, мен ағылшын тілінде сабақ беремін, Zoom арқылы онлайн. Егер сабақтарға қатысқыларыңыз келетін болса, онда төменде көрсетілген почта адресіне хат жазсаңыздар, бірінші тегін сабаққа қатыса аласыздар. Видео ұнаса лайк басыңыздар және каналға тіркелмесеңіздер тіркеліңіздер. Сонымен қатар төменде көрсетілген қоңыраушаны басып қойсаңыздар, жаңа видеоны жіберіп алмайтын боласыздар. Келесі кездескенше, бай!